Саламатсыздар ма ағайын? Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыпты неден бастаймыз? 2022 жыл, қазір күз уақыты, күз мезгілі. Сол себептен жедел респираторлы вирустық инфекциялардың өршитін кезі. Бұл жедел респираторлы вирусты инфекция деген не? Қазақша ЖРВИ, орысша айтсақ, құлағымызға жағым бесілер ОРВИ. ОРВИ дейді, нақалмаса жаңағы ОРЗ дейді. Көп жағдайда қазір қарап отырсаңыздар, күннің ыстығы уақыттан салқын уақытқа ауысқан кезі. Мысалға, көп жағдайда біз байқамай қаламыз, немесе біліп, немесе білмей істеп, жеңіл-желпі киініп, күн жылы болады ғой деп, кроссовкамен, немесе тағы да басқа да жеңіл аяқ киім түрлерімен шығып кетеміз, немесе жаңа плащ кие саламыз. Желең-желпі шыққан кезде әрине салқындап қаламыз. Қазақта өзі екі ауру бар: салқын тиеді, немесе көз тиеді. Енді бірақ салқын тиюге келетін болсақ, салқынның өзі адамды ауыртпайды. Өйткені салқын жерде тұрып жатқан халық бар, олардың ешқайсысы бүйтіп ЖРВИмен ауырып жатқан жоқ. Салқын тию деген бұл фактор. Фактор мысалға, сіздің ағзаңыз тоңған кезде шеткері жүйедегі қан тамырлары қысылып қалып, қанның көбісі орталық ағзаларға кетіп қалады. Орталық ағзаларға кетіп қалған кезде біздегі мына иммундық жүйе төмендей бастайды, шеткері. Сонда біздікі иммундық жүйе төмендей бастаса, әрине өзімізде де инфекциялар бар. Инфекция болғанда бактериялар. Ол біздің қалыпты жағдайда керекті бактериялар. Мысалы, асқазан ішек жолдарында бар, тамақта, ауыз қуысында, мұрын қуысында болады. Сол инфекциялар суықтың әсерінен иммунитеттің күші кетіп қалған кезде олар өрши түседі. Өрши түскен кезде әрине біз түшкіре бастаймыз, қақыра бастаймыз, жөтеле бастаймыз. Енді бұны не істеу керек? Не істегенде бұл жерде жаңағы кейбіреулері қойдың майымен ысланып жатады, кейбіреулері жаңағы ішімдік ішіп жатады, кейбір адамдар аптекаға барып дәрі-дәрмекті ішіп жатады. Аптекаға барған кезде айтып кететін бір жайт бар: аптекаға барсақ, ол ақ халат киген, ол кісілер дәрігер емес, олар фармацевт. Олар адам емдеп көрмеген. Олар жоспармен, жобамен, мысалға айтатын болсақ, аптекаға барғанда біз не дейміз? Жөтелдің дәрісі бар ма, әлде іштің дәрісі бар ма дейміз. Сол кезде бір таблеткаларды бере салады. Қандай дәрі беріп жатқанын білмейміз. Ақыр соңында біраз уақыт өткеннен кейін ол дәрілердің әсері болмаған соң дәрігердің көмегіне жүгінуге мұқтаж боламыз. Бірақ дәрігерге барған кезде әбден кеш болып кетуі мүмкін. Неге десеңіз, мына адамның ішіндегі инфекцияларды кейбіреуін біз өлтіріп алып, кейбіреуін күшейтіп алуымыз мүмкін. Бір нәрсе болса болды, салқын тиген кезде бірденен біз антибиотикке жүгіріп жатамыз. Антибиотик деген не? Антибиотик деген бактерияны өлтіретін дәрілік заттар. Ал енді көп жағдайда суық тиген кезде, салқын тиген кезде, орысша айтқанда простуда дейді. Бұл ағзамыздың жүйеміздегі өзіміздің бактериялардың өршуі болып қалуы мүмкін. Ол кезде антибиотик ішудің қажеті жоқ. Жылы жерге келіп, ыстық-ыстық шай ішіп жіберіп, сорпа ішіп жүрсеңіз, ағзаңыз қайтадан орнына келіп жатады. Сол себептен кейбір адамдар айтады, кейбір кезде 50 грамм арақ ішіп жүрген кезде денсаулығым орнына келді дейді. Ал енді басқа түрі бар. Біз ЖРВИ деп бастадық. ЖРВИ кезінде вирусты инфекция болған соң, вирус ағзаға кіргеннен кейін жергілікті иммунитет төмендеп, оған қоса бактериялар қосылуы мүмкін. Ол бірақ сирек жағдайда. Ал вирус қосылған кезде вирустың не өлтіреді? Антибиотик ешқашан өлтірмейді. Сіз вируспен ауырып қалған кезде антибиотик егерде ішетін болсаңыз, сіз вирусты емес, өзіңіздің ағзаңыздағы вирус бактерияларды өлтіріп, балансты бұзасыз. Баланс бұзылған соң вирустар ары қарай төмен қарай түсіп кете бастайды. Төмен қарай түсіп кететін болса, бізде басқа аурулар пайда болуы мүмкін. Сол себептен ЖРВИ кезінде антибиотик ішудің қажеті жоқ. ЖРВИді жоғарғы тыныс жолдарында басталған кезде тоқтатқан жөн болады. Жоғарғы тыныс жолдары ол біздің мұрын жолы, одан кейін жаңа жұтқыншақ, тамақ жолдары. Әрі қарай түсетін болса, ол уже басқа аурулардың себебі. Сол себептен денсаулықтарыңызға салғырт қарамаңыздар. Жылы тамақ жеңіздер, ыстық тамақ жеңіздер, полуфабрикат жемеңіздер, және де әлсін шай ішіп тұрғандарыңыз дұрыс болады.